Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Ауыз ашарға не дайындаймын деп ойланып отырсаңыз, түсті капустадан жасалатын осындай тұп-тұнық мөп-мөлдір, әрі пайдалы, әрі өте жеңіл сорпа борщ дайындап жіберіңіздер. Дәмі сондай керемет шығады. Тағымға қажеттілер: тауықтың жамбас еті, картоп, сәбіз, қызанақ, бұрыш қажет болады. Және әртүрлі дәмдеуіштер. Мен тауықтың жамбас етін алдын ала бір сағат бұрын маринаттап қойдым. Пияз, чеснок, тұз, қара бұрышпен. Және ең бастысы бұл тағамның түсті капуста. Қазанды отқа қойып қыздырып, ішіне өсімдік майын құямыз. Және тауық етін салып қуырамыз. Қазанның астындағы отты қатты қоямыз. Тауық қызып тұрған майға бірден қып-қызыл боп қуырылуы керек. Етті жақсылап араластырып алайық. Видеода көрініп тұрғандай, маринатталып, тұзы сіңіп тұрған тауықтың еті майға қуырылған кезде өте дәмді шығады. Мінекі осындай болып қатты қып-қызыл боп қуырылады. Енді көкөністерді саламыз. Сәбіз, қызыл бұрыш, жасыл бұрыш, қызанақ. Осылардың барлығын салып болып, бір ас қасық томат пастасын саламыз. Енді барлығын жақсылап араластырамыз. Отты орташа қойып, қуырамыз. Мінекей көкөніс пен еттің қуырылғанына 6-7 минуттай уақыт болды. Енді дайындап қойған картобымызды саламыз. Барлығын араластырамыз жақсылап. Картоппен бірге тағы да 4-5 минут қуырамыз. Тауық пен көкөністердің үстіне су құямыз. 1-1,5 литрдей су құйып, сорпаны қайнатамыз. Мінекей сорпамыз қайнап жатыр. Тауықтың еті де, көкөністер де тез піседі, сондықтан бұл сорпаның дайындалуы көп уақыт алмайды. Бетіне шыққан көбіктерін алып тастаймыз. Сорпаның басты ингредиенттерінің бірі түсті капустаны мен алдын ала ажыратып қойдым. Міне осыны сорпаға салып, жақсылап қайнатамыз. Түсті капуста да негізінен тез піседі. 5-6 минутта пісіп болады. Бір 10 минуттай қалды сорпамыздың пісуіне. Міне сорпамыз дайын болып қалды. Татымына қарай тағы да тұз саламыз. Тұз аз болғандықтан мен тағы да бір ас қасық салдым. Қара бұрыш, аздаған қызыл бұрыш салдым. Және майдалап туралған сарымсақты салдым. Сорпамыз дайын. Енді көк шөптер салып бетіне қақпағын жауып, отты өшіріп, 10 минутқа қойып қоямыз сорпаны. Ауызашарға да аз уақыт қалды. Дайын болған сорпамызды ыдысқа құйып, әдемілеп осылай ұсынатын боламыз. Бүгін мен арнайы салатты дайындаған жоқпын. Себебі отағасы қыстық сақталған салатыңнан ашшы дегеннен кейін ең соңғы банка қалған екен менде аджика. Бұл аджиканың рецепті менің каналымда бар. Уксуссыз, майсыз жабылатын қыстық салаттың түрі. Өте ашы емес, тәбет ашқанға өте жақсы. Міне бүгін біз осындай керемет сорпа дайындадық. Әрі жеңіл, әрі денсаулыққа өте пайдалы, асқазанға жеңіл қорытылатын тағамның түрі. Осы рецепті пайдаланып, міндетті түрден үйден жасап көріңіздер. Осындай ерекше рецепттермен бөліскенімді қаласаңыздар, каналыма тіркеліп қойыңыздар, достар. Астарыңыз дәмді болсын, ораза қабыл болсын. Алла ниеттеріңізді қабыл етсін.